Пандемия барысында қазақстандықтардың 58% ем алуда қиындықтарға тап болған. 61% ресми медицинаға сенеді. Халықтың 47% денсаулық мәселесінде ғалымдарға сенеді. Бұл халықаралық Стада фармацевтикалық компаниясының биыл Қазақстанда жүргізген зерттеулерінің нәтижесі. Мұндай халықаралық зерттеулер 8 жылдан бері жүргізіліп келеді. Алайда Штада фармацевтикалық компаниясы бұл сауалнаманы біздің елде алғаш рет өткізіп отыр. Бұған себеп әлемді жайлаған қауіпті індет COVID. 2 жыл бойы коронавируспен күрескен әлемнің бұл індеттен қалай шыққаны жайында сауалнама өткізілген. Компания 15 елде зерттеу жүргізген. Қазақстанның нәтижесіне келсек, бұл сауалнамаға 30 мыңнан аса адам қатысқан. Мәлім болғандай, пандемия барысында қазақстандықтардың 58% ем алуда қиындықтарға тап болған. 61% ресми медицинаға сенеді. Халықтың 47% денсаулық мәселесінде ғалымдарға сенеді. Все-таки население отметило, что было трудно иногда найти лекарства. Халық дәрі табу қиын болғанын айтты. Дәріханаларды дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету жұмысы дұрыс жүргізілмеген. Бұл көрсеткіш Еуропа және өзге елдермен салыстырғанда Қазақстанда өте жоғары. Дәрі сатып ала алмаған, ал Еуропа елдерінде дәрімен қамту сақтандыру медицинасы арқылы шешіледі. Дегенмен зерттеу ұйымның нәтижесіне сәйкес қазақстандықтардың 60%-дан астамы ресми медицинаға сенеді деп кесіп айту қиын, себебі еліміздің денсаулық сақтау саласы пандемия барысында көп олқылықтарға жол бергені мәлім. Шетелдік дәрігерлердің берген ұсынымдары толық қолданылмаған деген ақпаратта шыққан болатын. Қарапайым дене қызуын түсіретін дәрі таппай сабылған халықтың жан айқайы тағы бар. Бар дәріні қоймаларда ұстап тапшылықты қолдан жасаған деректер есімізде. Ол үшін бұрынғы басшылар қазір сот алдында жауап беріп жатыр. Әрине, мұндай жағдайда қазақстандықтар COVID-ке қарсы ем алуда қиындықтарға тап болды. Мы знаем эту статистику. Біз статистиканы білеміз. 10 миллионнан аса адам COVID жұқтырды. Миллионнан астам адам індеттен көз жұмды. Вирус кең тараған кезде қатаң шектеулерден жұмысын жоғалтқандар қаншама. Мына зерттеу нәтижесі соның көрінісі. Зерттеу нәтижесінен тағы бір мысал келтірсек, пандемия барысында Қазақстан халқының 30% дәрігерге дер кезінде жазыла алмаған, ал 28% дәріханадан қажетті дәрі таба алмай қиналған, 16% қаражаттың тапшылығынан дәрі-дәрмек сатып ала алмаған. Егер осы көрсеткішті Еуропа жұртымен жүргізген сауалнамамен салыстырсақ, олардың 6% ғана еміне дауа іздеуде ақшадан қиналған. Әрине, халықаралық зерттеу қазақстандықтарды толық қамтығанда бұл көрсеткіш одан да сорақы болар еді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.